Ассаламу алейкум, Аллах шырты, қайырлы күн, құрметті семейліктер. Семей телеарнасының тікелей эфирінде сәлем семей бағдарламасы. Бүгін күн жұма, жұма күндеріңіз мүбәрәк болсын. Әр істеріңіз берекеге, әр күндеріңіз мерекеге толы болға. Біз Маржан әріптесіміз екеуміз сәлем семей бағдарламасын бастаймыз. Алдағы 3 сағат көлемінде сіздермен бірге боламыз, құрметті көрермендер. Доброе утро, уважаемые телезрители. Доброе утро всем тем, кто начинает этот день вместе с нами, вместе с телеканалом Семей и вместе с программой Сәлем семей. Ал енді бағдарламамызды дәстүр бойынша бүгін күнге арналған ауа райы мәліметімен бастаймыз. Қаралда аздаған қар күндіз минус 9, түнде минус 22. Абралда қар жауады күндіз минус 11, түнде минус 21 градус. Бесқарағайда аздаған қар күндіз минус 7, түнде 21 градус, нөлден төмен. Бородулихада қар күтілуде күндіз минус 7, түнде минус 17 градус. Қалбатауда қар жауады күндіз минус 7, түнде минус 22 градус. Көкпектіде қалын қар күндіз минус 8, түнде минус 16 градус. Ұржарда қар жауады деп күтілуде күндіз минус 8, түнде минус 12 градус. Ақсуатта қар жауы ықтимал күндіз минус 7, түнде минус 15 градус. Аягөзде қар жауады күндіз минус 7, түнде минус 20 градус. Курчатовта қар жауады деп күтілуде күндіз минус 9, түнде минус 24 градус. Өскеменде қар жауы ықтимал күндіз минус 5, түнде минус 17 градус. Семейде аздаған қар күндіз минус 7, түнде 20 градус, нөлден төмен. Прогноз погоды на день сегодняшний. Синоптики прогнозируют теплую погоду, минус 7, небольшой снег. Я меня хормет көрермендер, бүгін күнге арналған ауа райы мәліметімен танысып болдыңыздар. Ал бүгін тарихтың ішінде қандай атаулы елеулі күндер мен есте қалды, айтулы күн айдарынан білетін боласыздар. Год 1924. В Шамоне открылись первые зимние Олимпийские игры. В 1938 году родился Владимир Семенович Высоцкий, советский актер, поэт и автор-исполнитель песен, автор прозаических произведений, лауреат Государственной премии СССР. 1949 году алғаш рет Америкалық Эмми телевизиялық сыйлығы ұсынылды. В 1957 году появился на свет Мукан Истаевич Дюсекеев, заместитель председателя комитета начальников штабов Министерства обороны Республики Казахстан. Год 1964. В США запущен спутник «Эхо-2», установивший спутниковую связь между США и СССР. 1992 жылы Алматыда Қазақстан Республикасы мен Франция арасында дипломатиялық қарым-қатынас орнату туралы хаттамаға қол қойылды. 2011 жылы Қазақстан Мадридте өткен туризм саласындағы 31-ші халықаралық көрмеге қатысты. 2013 жыл Қазақстанның халық артисі танымал әнші Роза Рымбаева еліміздегі итальяндық империал сән үйінің бет бейнесін айналды. Бүгінгі біздің тақырыбымыз студенттік шақ. Несімен қызық, құрметті көрермендер, өздеріңіз білесіздер, елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев биыл 2019 жылды жастар жылы деп жариялаған болатын және жастар жылына үлкен бастамасын бастап республикамызға белді жастармен кездесіп, жалпы өзінің ақ батасын берген болатын. Да, уважаемые телезрители, сегодняшняя наша тема посвящается самой прекрасной паре в жизни человека. Это студенческая пара, и мы не могли не пригласить сегодня студентов, молодежь нашего города, чтобы пообщаться на эту тему. Вы тоже можете присоединиться к нашей теме, отправляйте свои сообщения на наш WhatsApp, а также звоните по телефону 53 15 64. Бүгін біздің студиямызда қонақтақ Кербес Ораш, журналистика факультетінің студенті, Гүлім Чаки, дәл осы факультетінің студенті, және Әділ Айдарулы, тарих факультетінің студенті. Қош келдіңіздер, доброе утро, добро пожаловать в нашу студию. Енді өздеріңіз білесіздер, биыл жастар жылы. Жастар жылынан жастар үлкен үміт күтеді, үлкен жақсылық күтеді. Енді елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев осы жастар жылын ашықтап жариялап, жалпы бүгіннен бастап, жалпы әртүрлі шаралар қолға алына бастады. Сіздер жастар жылына не күтесіздер? Жалпы жастар жылын бізге беретіні көп. Ең алдымен осы біздің студенттерден басталады, әрине де ең жас буыны болып саналамыз ғой.
көптеген өзінің жоспарларын айтты, және ол жоспарларды дамытуға біздің үлесіміз өте көп керек. Және де сол бұрыннан айтылып келе жатқан сол Қазақстанның дамыған 30 елдің қатарына кіру, ол ең алдымен бізге байланысты. Егер біздің біліміміз мықты болса, біздің жасап жатқан іс-шараларымыз мықты деңгейде өтсе, біз әрине де сол 30 дамыған елдің қатарына кіреміз. Сол сияқты жастар әрқашанда өз елін, өз мемлекетін көтеруі керек деп ойлаймын. Әрқашан патриот болу керек деп ойлайсыз ба? Иә. Год молодежи. Наверняка много планов на этот год, да? Какие планы? Расскажите, пожалуйста. Мысалы, мен осы жастар жылында еріктілер тобына қосылып, солармен бірге қоғамға өз үлесімді қосқым келеді. Еріктілер тобына не себептен таңдадыңыз? Себебі мен өзім кішкентай кезімнен сөйтіп адамдарға көмектескенді жақсы көретінмін. Сондықтан да соны таңдадым. А какую сферу волонтерской деятельности вы выбираете? Оны әлі шешкен жоқпын. Но брак он алда кочерит там где болен. Адлин, жалпы жастар жылы деп жатырмыз, енді барлығы да айтып жатыр жастар жылы деп форумдар мен немесе флешмобтар көп қажеті жоқ, тек қана жастарға бір пайдасы тигізетін дүниелер болса дейді. Сіз өзіңіз жастар жылына не күтесіз, қандай дүниелер жасалса деген ойыңыз бар? Қазіргі жастардың көптеген мәселелер шешілсе деп, және де көптеген жастарға байланысты іс-шаралар өтсе деп, жастардың қазіргі Алматыда астанада тұратын жұмыс жасайтын жастарға үй салынады деп жатыр. Сол көптеген мәселелер шешіледі деп ойлаймын. Ал семей жастары не қажет? Семей жастары не күтеді? Меніңше семей жастарына алдымен сапалы білім беру керек. Сапасыз ба? Жоқ, білім сапалы ғой, бірақ одан да жоғары деңгейде өткізсек. Үш түрлілік деп жатырмыз, бірақ бізде универлерде әлі ол енгізілген жоқ. Соны тезірек қолға алса, бізде мысалға сол ағылшын тілін былай оқимыз ғой, бірақ университетте бүкіл пәндерді, яғни ағылшын тілінде оқысақ, біз мықты маман болып шығамыз деп ойлаймын. Сонымен қатар жаңағы тіл отанында басқа барлық жағынан сапаны дамытса, мысалы біз журналистикада оқимыз, біздің университетімізде студия бар, бірақ көптеген басқа қаланың дамыған қалаларында студиялар жоқ университетте журналистиканың. Мысалға соған байланысты журналистерге арналған студиялар ашса университеттердің қабырғасында. Сегодня в студии, Куаныш, у нас яркие представители студенческой молодежи нашего города. И не зря называют наш город городом студенчества. Яркая молодежь представлена в нашем городе. Ахкербез Гулем, вы выбрали профессию журналиста, будущие наши коллеги. Почему именно эту профессию? И как проходит ваша студенческая пора? Расскажите, пожалуйста. Мен журналист мамандығын 7 сынып оқып жүргенде таңдадым. Оған маған себепкер болған Ирина Тен ханымыз. Соның бағдарламасын көріп, қызығатын, мен де осылай телевизорға түссем, сол кісі сияқты атақты болсам, ол кісімен кездессем деп. Ол кісімен және де мен осы күзде кездескем. Біздің Семей қаласына келіп, қатты қуандым. Ол кісіні көргеніме, ол кісіні және үлгі тұтатын жандардың бірі. Оның стилі, имиджі, сөйлеу мәнері бәрі өзгеше. Сонысымен ұнайды. Және де өзім сол мамандыққа түстім. Мен де болашақта сол кісі сияқты боламын деп ойлаймын. Прекрасно. Жалпы мен журналистикаға түсуді сол 13 сыныпта тағы сізден бағдарламаларыңызға келген болатын. Жасұлан ұйымының атынан сол кезде сіздерге айтқан болатын, сіздер сияқты журналист боламын деп. Және сол кезден ғана бастап менде басталды журналистикаға қызығушылық. Арнайы бағдарламаларды қарап, журналистерге қарап, және де осы 11-ші сыныпта мен негізі журналистикаға түсем деп ойлаған жоқпын. Аяқ астынан тап болдым да, түстім, бірақ қазір ешқандай өкінбеймін ол мамандыққа түскеніме, себебі қызығы да көп, бірақ қиыншылығы да көп. Иә, Гүлім, мысалы Ирина Денге қарап бой түзейді, ал сіз кімге ұқсағыңыз келеді? Ешкімге ұқсағым келмейді. Иә, жеке дара. Жеке дара. Қалыптастыруым керек деп ойлаймын. Тамаша. Әділ, сіз өзіңіздің таңдаған мамандығыңыз туралы айтып өтсеңіз. Менің таңдаған мамандығым музыка білім, музыкалық білім факультеті. Біз онда өз адамдар, мысалы, вокал таңдайтындар бар, домбыра, фортепиано, қобыз. Оны біз бітіріп шыққанда музыка мұғалімі және де өзі көптеген басқа мамандықтарға да баруға болады.
Почему именно эту профессию выбрали? Узм, кішкентай кезімнен музыка барды. Петь любите? Да, домбра. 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 Какие исполнители нравятся вам? Ман Муслим Агамаев. Опера, да, это не коптик. Куаныч, я просто не могу не попросить нашего гостя исполнить буквально один куплет и припев, может быть, одной из любимых песен. Муслим Агамаев, это вроде первым называют. Как-то это не... Айтеверим? Айтеверим? Конечно, конечно. Утро, это как мы... Ай, галам, айтеверим, зазгиз, везетниз, да? Утро, утро, он гайс спаса. Ал, утро, вот это ханда джингеллендеры бар. Утро, вот это, да? Утрывай того помыть мускай. Какие правильные специалисты у нас сегодня в гостях. Настоящие профессионалы своего дела, будущие. Наш Адиль приготовился исполнить нам песню. Просим. Море вернулось говором чаек. Песни прибоя, рассвет пробудив, сердце как друга, море встречает, сердце как песня, летит из груди. О, море, море, преданным скалам, ты ненадолго. Подаришь прибой, море, возьми меня в дальние дали, парусом малым вместе с собой. Ой, бәрекел, дәрінде. Прекрасный голос, замечательный. Таңертең айту, Бразия, дауыс едет ойынып жатыр. Дегенмен дөте керемет айтып шықтыңыз, менің ең сүйікті әндерім бірі негізінде осы. Тамаша орында болды, бәрекелді, жарайсыз, дауысыңыз керемет екен, өнеріңіз өрлей бересін. Енді бүгінгі біздің тақырып студенттік шақ десе мен қызық. Ең бір, бәлкім қызықты бір оқиғалар болған шығар. Бізді Маржанда, бізді студент болдық, біздің кезімізді енді бөлекті мен сіздермен салыстырған кезде. Сіздерді десе мен қызық, соны бөлісе отырсаңыздар. Конечно, студенческая пара для вас только началась. Все только начинается. Ну и все же, наверняка уже успели ощутить вот эту прелесть студенческой жизни. Это нормально, это хат раз нормально. Джохричем. Он да. Или упазал на студенческих шахтах. Жатаханада тұрмайықты, оның осы студенттік шақтың бар қызығын көруге болады. Ол тек қана жатахана мен шектелмейді ол. Бізде қуаныш әртесім жатаханада тұрды, сондықтан солай ерекше бір сезімде жатаханаға студенттік шақсы. Дәлі сол жатаханадағы қызықтармен қызық деп ойлай, әрине ол да дұрыс. Бізде университеттің қабырғасында да қызық сәттер болды. Әрине, әрине. Жақын гитараңды алып, мысалы, файеде ән айтып тұрған шақтар кейде есімізге түсіп жатыр, мысалы. Сіздер де жалпы осы студенттік шақ өздеріңізді қалай қызықты өтіп жатыр, сонымен бөлісіп отырсаңыз ба? Бірінші курста жалпы қызық болатын, ең алғаш университетке барғанда сол аудиторияны табылмай, мұғалімді танымай, коридорларда бәрін қақып кетіп, солай жүруі, одан кейін ақырын уже қалыптаса бастайсың бірте-бірте. И қызықты сәттер болады, көбіне қызықты сәттер сабақ үстінде болады да. Біреу бір нәрсені дұрыс айтпай қалады, біреу бірдеңе. Әр бала әр жерден келген, танымайсыз ешкімді. Солай, басқа жақтан келгендер де болады, оралған балалар келеді ғой көбіне, солар менде қызықты өтеді. Жалпы біздің факультетіміз өзі бір басқа факультеттерге қарағанда мәдениет факультет болып саналады да. Қалғанда мәдениет сен жоқ, қызық екен. Ең алғаш түскен кезде бізге сөйтіп айтқан, біз журналистика факультетінде оқитындар жалпы мәдениетке жақын боламыз. Біздің кафедра журналистика, қазір кафедра ғой, журналистика кафедрасы мен мәдениетті кафедра болу керек, сендер соған лайықты болу керек. Әділ қарсы пікір айтасыздар ма? Сіздерде де мәдениетті, өнерлі. Иә, бір толқыннан шығатын балаларымыз ғой негізі. Үшеуміз де бір салада жұмыс істейміз ғой болашақта. Бұл да өнер жолына ауырса, бізде шығармашылық жұмыспен кетеміз. Иә, барлығы да шығармашылықпен тікелей байланысты.
Ал енді қоғамда жұмыстарға қаншалықты атсалысып жүрсіңдер? Сол, мен осы университетке түскеннен бері Жас Отан ұйымынан кірдім. Сол Жас Отан ұйымымен бірге шаралар өткіздік, қайырымдық шарасы, жүректен жүрекке деген. Сосын ал тағы алда қайырымдық шарасын өткіземіз деген ойдамыз. Тағы да қандай шаралар қайырымдықтан бөлек? Жақсылық жасап жарысайық деген шара өткізгенбіз. Енді бүгін таңда өздеріңіз жақсы білесіздер, студенттеріміз әрқашанда белсенді, мысалы әсіресе түрлі ұйымдардың студенттері берген үлкен-үлкен шаралар өткізіп жатыр. Және өзіңіз айтып өттіңіз, жүректен жүрекке деген шарасы, қайырымдылық шаралары жиі-жиі өткізіп тұрасыздар. Енді бұның барлығы жақсы, болашақ жалпы жастарды осы қайырымдылыққа, мейірімділікке үгіттейді. Енді келер болсақ, бұл жай ғана бір көзбоюшылық дүние емес пе, қалай ойлайсыздар? Мысалы, өйткені кейде мысалы әркім қайырымды болайық, мейірімді болайық деп кейде бір осы қоғамдық көлікке отырып жатсаңыз, сол айтып жатқан адамдардың өзі қайырымдылықты, мейірімділіктен көре алмай жатып, өйткені үлкен кісілерге орын бермей жатады деген сияқты, басқа да дүниелер кездесіп жатады. Сол жайын айтып берсеңіздер, біз көзбоюшылыққа көп мән беріп жатқан жоқпыз ба? Бір көрсету үшін, бір пафос үшін деген сияқты мысалы. Жалпы біз үшеуміз де осы Жас Отан ұйымының белсенді мүшелеріміз. Жаңа Гүлім айтып кеткендей, қыркүйек айынан бастап осында жұмыс атқарып жатырмыз. Қайырымдылық шаралары өтті, оны ғаламтор желісіне де салынды. Бірақ ол желіге салынғаннан бөлек за кадром болған жайттарды өте көп. Оны түсірмеген кездер болды. Оны жарияламай жатқан, өткізіліп жатқан, жасалып жатқан жұмыстар көп дейсіз ғой. Бірақ оның барлығын жария етіп, мақтанып, бір көрсетіп, көрсетуді жөн көрмейсіздер. Қайырымдылық жасау ол біреуге көрсетіп, мен осылай істеймін емес, ол әркім өзінің сана сезіміне байланысты ғой дейтін нәрсе ғой негізі. Енді сіздер бүгін таңда студенттерге, жастарға қандай көмек қажет ең бастысы? Не алаңдатады бүгінгі жастарды? Шынымен де. Иә, әділ, сіз де әңгімемізге қосыла отырсаңыз, Гүлім, иә, не алаңдатады бүгінгі жастарды? Что волнует сегодняшнюю нашу? Қандай мәселелеріңіз бар? Телефон қазіргі жастардың мәселесі. Барлығы телефонда тұрады. Оларды қоғамдық іске тарту керек жастарды. Ой санасын өзгерту керек. Рухани жаңғыру керек. Бұл рухани дүние. Ал материалдық жағына қандай? Материалдық жағына. Сіздер студентсіздер, иә? Мысалы, кейін отбасы құрасыздар. Бүгін таңда жас семьяларға мысалы әрине баспана алу өте қиын. Одан кейін елбасымыз бұл мәселені жұмыс табу да мысалы, иә, одан кейін семей студенттердің қаласы деп айтып жатырмыз ғой, иә, 20 мың аса студенттеріміз бар қалада, бірақ осы жастарға арналған қоғамдық көлікте жеңілдіктер жоқ мәселе. Осы мәселелер қаншалықты сіздер көтеріп жүрсіздер? Бұл мәселе әріптесімді қатты мазалайтын. Мазалайды бүкіл мені ғана емес, әрине мен өзім автокөлікпен жүремін, иә. Енді қанша адамдар, жаяу жүрген адамдар мысалы көлікте, студенттер мысалы қоғамдық көлікпен қатынасында сабаққа. Енді барлығы да бірдей жағдайы жақсы деп айта алмаймыз, солай емес пе? Сондықтан да барлығына көмек керек, енді жеңілдік керек, солай ғой. Бұл мәселені көтересіздер ме жастар? Көтереміз. Әлде көтеруге қорқасыздар? Жоқ, прайзды азайту керек студенттерге. Басқа мысалға басқа қала емес, басқа шетелдік елдерде студенттер мысалға үлкен адамдарға төлейтін ақшаның 50% ғана төлейді ғой. Бізде де мысалы солай істесе негізі жақсы болады. Көп студенттер жатақханада тұрғанымен осы университеттен алыс жақта тұратындар да бар. Оларға мысалға бір автобус емес, бірнеше автобуспен қатынау керек болады. Және де сол мәселені көтеру керек. Алысқа бармайық, мысалы Алматы қаласының өзінде студенттің арнайы жеңілдіктері бар. Мысалы 50% жеңілдік. Өзім сол студенттік билеттің өзінің бір пайдасын көрді деп айтылатын студенттің бірімін. Өйткені жеңілдік болды. Кинотеатрға барсақ та жеңілдік. Тіпті столовыйға барсақ та, мысалы асханаға барсақ та жеңілдік болды. Қоғамдық көліктерде жеңілдік болды 50%. Ал семейде бұның барлығы жоқ. Өкінішке орай осының барлығын жеткізетін кімдер? Жастар, студенттер. Бізде факультет, университеттің корпустары көп қой. Бірнеше корпус, 12 корпус бар. Және сол корпустардың арасында біз сабақ оқимыз. Бір корпуста ғана емес. Ол корпусқа барып қайтқан ол біздің өз қалтамыздан шығады да, и барлық бала грантта оқиды деп айта алмаймыз, себебі жартысы грантта оқымайды. Барлығында жағдай жақсы емес, солай емес пе? Барлығында жағдай жақсы емес. Ал мысалы Түркияда университеттерде бірнеше корпус ол бізде сияқты, бірақ ортасында студенттерге қатынаған өзінің жеке автобустар бар. Оларға оған ешқандай ақша шықпайды. Сол сияқты бізге де мысалға істесе ол
Балалар үйін терезесінен үнем сыртқа қараймды отырам. Сол сырттан әлдекімді күтем. Әлдекімдегі мама, ол сенсін. Білесің бе, мама? Кеше мен тәрбеш апай ұрды. Жо-жоқ, ештен істеген жоқ. Тек жай ғана, дәл осы жерде сені күтіп отырғам. Кенет сырттан жүзі жылы әйел бейнесін көріп, оны өзім анам деп, артынан жүре бергенде сұлба ғайып болады. Кейін жай ғана оның түсі екенін біліп жылапты алам. Білесің бе, мама, кеше мен тәрбиеші апай ұрды. Жо-жоқ, ештен істеген жоқ. Жай ғана терезеден саған қарап отырғанында құмыра жерге құлап қалды. Одан кейін тәрбиеші апай келіп қалды да мен ұра жөнелді. Ол апайдың ұрғаны мына жер. Мына жерім көгеріп ауырып барады, мама. Мама, мен сені сондай қатты сағындым. Адам емес, хайван да өз баласын қорғаштай береді емес пе? Сен хайван емес, адамсың ғой, мама. Сен менің анамсың ғой, мама. Тәңірім, өтінем. Менің анама кіштетте болса да мейірім шуағын төкші, сүйтсін де, мені бұл жерден құтқарсыншы. Осы тірлігімді қабыл алшы, тәңірім. Мама, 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 мен сен сондай қатты сағындым, мама. Жүрекке жетті, өте тамаша оқыдыңыз. Жалпы монолог таңдағанда қандай тақырыптарға жүгінесіз? Осындай аянышты, адамға бір ой салатын тақырыптарды таңдауға тырысасыз ба? Әлде өзге де тақырыптар бар ма? Жоқ, осы аянышты ғана тақырыптарды таңдауға тырысам. Өйткені ол адам ой санасын өзгертуге көмектеседі деген ойдамын. Бізге байланысқа шыққан көрерменіміз бар екен. Қайырлы күн, тыңдап отырмыз. Доброе утро, мы вас слушаем. Өкінішке қарай үзіліп қалды. Құрметті көрермендер, хабарласыңыздар. Тікелей эфирде телефон нөмірі 53-15-64 немесе WhatsApp жүйесі деген нөмірі экран алдында көріп отырғандай 8747-151-96-31 нөміріне өздеріңіздің сұрақтарыңызды жіберуге болады. Присоединяйтесь, уважаемые телезрители, к нашей беседе. Телефон прямого эфира 53-15-64, а также номер WhatsApp вы видите в углу, в нижнем углу своих экранов. Енді жастар. Сіздер жастар жылы, жастар жылы көбіміз. Жалынды жастар бүгін біздің сіздерімізді. Тек қана ұран емес, жастарға жақсы пайдалы дүниелерді күтеміз, солай емес пе? Сондықтан да сіздерге сабақтарыңызды беске оқып, әрқашанда қоғамдық жұмыстарға белсене араласып, өздеріңіздің жалпы мүмкіндіктерін көрсетіп, давайте Әділдің әнін. Үзіліп қалды, рахмет бізге хабарласты. Көп рахмет өз жылы лебіздерін сіздерге қарап, міне көрермендеріңізде қуанып отыр. Жарайсыздар, бізде қуаныштымыз. Сіздер енді өздеріңіздің тілектеріңізді білдіріп отырсаңыздар. Әжік сізден бастайық. Енді жастар жылы бүкілімізге жаңа табыс әкелсін. Сіздерге де шығармашылық табыс тілеймін. Жастар жылында көптеген жастарымыз өзінің алдыға қойған мақсаттарына жетсін. Айтарым сол. Жастар жылы әр қайсымызға жаңа белестерді бағындыруға жазсын. Осы жоспарланған, белгіленіп отырған жоспарлар орындалмай қалмасын деп тілейміз. Және оны арттыруға біз өзімізді өлесімізді қосамыз. Барлық осы жастарға әр қашанда белсенді болуға, елін сүйуге, әрбір адамға көмектесуге жүректеріне мейірім ұялата білсін барлығы. Күлім. Барлығымыз сол жастар Қазақстан Республикасының дамуына үлес қосуымыз керек. Оны Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев та бізге үміт артып отыр. Және де сол арқылы
өзіміздің рухани жаңғыртуымыз керек. Сол жастар сол сенімді ақтайды деген ойдамын. Және де барлық жастарды сол жастар жылымен құттықтаймын. Рахмет. Рахмет, хабарласқан көрерменіміз бар екен. Давайте послушаем. Доброе утро. Қуаныш бала, қуаныш дейміз. Мен үйретіп отырсыз екен жаңан апа. Рахмет сізге хабарласқан. Жаңан апа, көп рахмет хабарласқаныңызға. Міне көрермендеріміз апаларың, әжелерің, баталарын беріп жатыр. Тілегін білдіріп жатыр сіздерге. Болашақта табыс тілейміз. Студенттік шақ бұдан да қызығырақ болсын, жыл сайын одан да қыза түссін. Қоғамдық жұмыстарға белсене араласып, еліміздің дамуына сіздер де өз үлестеріңізді қосасыздар деген сенімдемін. Ассаламу алейкум, алаш жұрты, қайырлы күн, құрметті семейліктер. Семей телеарнасының тікелей эфирінде сәлем Семей бағдарламасы. Біз бағдарламаны әрі қарай жалғастырамыз. Алдағы 2 сағат көлемінде Маржан әріптесіміз екеуміз сіздермен бірге боламыз. Арнамызға жаңа қосылған көрермендерге қайырлы күн дейміз. Доброе утро всем тем, кто смотрел нашу программу с самого начала, и для тех, кто только что присоединился. Вместе с вами мы продолжаем наш эфир. Второй час программы «Салем семей» начался. Наша команда, творческая группа приступила к своей работе. Сейчас, как всегда, прогноз погоды. Бүгінгі арналған ауа райы мәліметімен таныс болыңыздар. Прогноз погоды на 25 января. В Карауле небольшой снег, днем минус 9, ночью минус 22. В Абрале небольшой снег, днем минус 11, ночью минус 21 градус. В Бескарагай ожидается снег, днем минус 7, ночью 21 градус, ниже нуля. В Бородулихе ожидается снегопад, днем минус 7, ночью минус 17 градусов. В Колбатау снег, днем минус 7, ночью минус 22. В Кукпекте сильный снег, днем температура воздуха минус 8, ночью минус 16 градусов. В Урджаре ожидается снег, днем минус 8, ночью минус 12 градусов. В Ахсуате небольшой снег, днем синоптики прогнозируют минус 7, ночью минус 15 градусов. В Аягозе осадки в виде снега, днем температура воздуха минус 7, ночью минус 12 градусов. В Кучатве небольшой снег, днем минус 9, ночью минус 24 градуса. В Усть-Каменогорске ожидается снег, днем синоптики обещают минус 5, ночью минус 17 градусов. В Семье осадки, днем минус 7, ночью 20 градусов ниже нуля. Прогноз погоды на день сегодняшний. Погода обещает быть теплой. За окном минус 7, поэтому надеемся, что и настроение у вас будет отличное. Я құрметті көрермендер, бүгінгі күнге арналған ауа райы мәліметімен таныс болдыңыздар. Ал енді бағдарламамызды айтулы күн айдармен әрі қарай жалғастырамыз. Год 1924. В Шамоне открылись первые зимние Олимпийские игры. В 1938 году родился Владимир Семенович Высоцкий, советский актер, поэт и автор-исполнитель песен, автор прозаических произведений, лауреат государственной премии СССР. 1940 жылы алғаш рет америкалық Эмми телевизиялық сыйлығы ұсынылды. В 1957 году появился на свет Мукан Истаевич Дюсекеев, заместитель председателя комитета начальников штабов Министерства обороны Республики Казахстан. Год 1964. В США запущен спутник «Эхо-2», установивший спутниковую связь между США и СССР. 1992 жылы Алматыда Қазақстан Республикасы мен Франция арасында дипломатиялық қарым-қатынас орнату туралы хаттамаға қол қойылды.
2011 жылы Қазақстан Мадридте өткен туризм саласындағы 31-ші халықаралық көрмеге қатысты. 2013 жылы Қазақстанның халық әртісі танымал әнші Роза Рымбаева еліміздегі итальяндық империал сән үйінің бет бейнесін айналды. Студиямызға келіп қосылғанына меймандарымызбен таныс болыңыздар. Дилназ Нұрғазина, Ботагөз Амангелдіғызы, және Гүлдана Жақашбайға. Жас Отан, Жастар қанатының белсенді мүшелері бүгін студиямызда. Хош келдіңіздер. Доброе утро. Как ваше настроение? Жақсы. Рахмет, жақсы. Бәрекелді. Енді жастар жылы құтты болсын. Рахмет, рахмет. Жастар жылы, жастар осы жылы көп үміті артып отыр. Жастар жылы не күтесіздер? Жалпы біз өзіміз қазіргі кезде Жас Отан жастар қанаты мүшесі болғандықтан осы жылы өзімізді жақсы жағынан көрсетіп, елімізге деген үлкен үлесімізді қосамыз деген үміттемін. Сонымен қатар Жас Отан жастар қанаты білеміз үлкен беделді ұйым жалпы жастар арасында. Үлкен жалпы ауқымды шараларды жиі атқарып жатады. Жас Отан жастар қанатындағы мүшелері барлығы да қоғамдық жұмысқа белсене қатысады. Жалпы осы жылы 2018 жылдар қандай қоғамдық жұмыстарға қатыстыңыздар? Осы жылы біз қайырымдылық концертін қорларын өткіздік, қайырымдылық концертін өткіздік. Қайырымдылық концертінде өзіміздің өнерлерімізді көрсетіп, солай белсене қатыстық. Одан кейін сол қайырымдылық концертін өткізгенде біз кішкентай балаға өзіміздің кішкене болсын көмегімізді тигізген болатынбыз. Сол балаға операцияға ақша керек болған. Сол үшін. Глядя на нашу молодежь, мы замечаем, что она активная, участвует в общественной жизни. И как вуза, так и в общественной жизни нашего города. Но, конечно, активной молодежи среди студенческой молодежи больше, чем пассивной. Но все же пассивная молодежь тоже встречается. И как из этой пассивной молодежи сделать активную, как вы думаете? Біз жас отан жастар қанаты болғанымызбен, біз осы балаларды, осы біз өзімізге қарай тартуымыз керек болады. Және біз оларға көптеген қызықты жақтарымызды көрсетіп, өзімізді таныстырып, солай біз балаларды өзімізге шақырамыз жас отан жастар қанатына. Және олар студенттік өмірлерін қызықты өткізуі керек деп ойлайды. 4 курс бойы. Және де жас отан жастар қанатына тек қана жастар татып қана емес, өзіміздің қоғам ортамызды, яғни араласып жүрген достарымызды, кез келген мысалы конькиге барып деген сияқты қызықты уақытты өткіземіз. Осы қызықты уақытты өткізу арқылы осы біздің видеоларымызды, фотоларымызды, біздің ауызбіршілігімізді көріп, өздері бізге келіп қосылғысы келеді. Бүгінде қанша осы мүшелері бар жас отан? Ең алғашында біз 200-300-дей бала боламыз. Қазір кезде іріктеліп, өзі біраз ғана бала қалдық. Сол неліктен басында барлығы белсенді, барлығы келеді, барлығы сол жас отан жастар қанатына мүшелікке енгісі келеді. Ал кейіннен студенттік өмірде де солай, байқасын, Қуаныш, иә? Басында бірінші-екінші курста барлығы белсенді. Ана үйірмеге де бір, ана бір қоғамдық жұмысқа қатысып жүреді, иә? Ал кейін 3-4-ші жоғарылаған сайын курс, иә? Әлде оқу қиындай түсе ме, әлде қалай жұмыс істеп кетеді бірден, иә? Бірден, иә, жұмысқа тұрады, иә, кейбірі сол белсенділіктен, иә, ол да бар. Ал осындай белсенділіктен бір алыстап кетеді де, керісінше бір басқа бір пайдалы тұстарын іздейді. Енді ақша табу әрине ол да бар, материалдық тұрғыдан да. Неліктен деп ойлайсыздар? Әрине бар, бірақ сол бірінші курстан бастап белсенді қалай болды, аяғына дейін, сосын жұмыс істегенде де сондай белсенді. Сіз маржын білесіз, бастан аяғына белсенді болды. Әрине, әрине. Мен мысалы бірінші курстың бірінші семестрінде деген ғана белсенді болды. Көпке жетпепті. Барлығы емелері қатысты, одан кейін барып, барлығы емелері қатысқаннан кейін бір шаршап қалдым, одан кейін бір семестрде қатысып барлығына шаршап қалады. Міне осындай Қуаныш сияқты адамдар болады ғой, енді осындай болмау үшін сияқты жақсы адамдар. Иә, өте жақсы адамдар. Не істеу керек деп ойлайсыздар енді? Неліктен, себебі неде? Енді сіздер де сол жастардың, белсенді жастардың қатарынансыздар. Енді қазіргі кезде біздің университетімізде көптеген ұйымдар ашылып жатыр. Ол ұйымдардың ашылу мақсаты жаңадан келген бірінші курс студенттерін одан сайын қалайсың болады
жаңағы активнее болу дейді ғой. Белсенді. Белсенді болу үшін сол ұйымдар ашылды. Әрине ол басында барлығымызға қызық болады. Барлығымызда ол ұйымдарға кіріп шыққанбыз, шығып шыққанбыз. Сол енді уақыт өте келе өзіміз ұғамыз, қайсысы бізге жақынырақ болады. Иә, бәлкім уақытта қажет шығар, иә. Анықтау үшін қай салаға, қай ортаға бейім екенінді, иә. Тек қана бүгінгі жас отан жастарға қайырымдылық шараларымен ғана айналыса ма, әлде қандай қоғам пайдалы жұмыс екі істерді атқарып жатырсыздар? Басқа да шаралармен айналысамыз. Оқу жылы басталғанда біз жаңағы балалар үйінде концерт қойған болатынбыз. Концерт қойған болатынбыз, иә. Балалар үйіне көмек көрсеткен болатынбыз. Сол ақшалай көмек көрсетіп, заттарын сатып алып беріп деген секілді. Балаларды бір қуантуға деген ынтамыз да болды сол кезде балалар үйінде. Бір күнімізді сол балалар үйіне жұмсадық десек те болады. Год молодежи начался. Наш президент в Астане провел огромный, большой форум молодежи. Много задач, целей было поставлено в онлайн-режиме, в прямом эфире. Многие могли наблюдать за этим событием, да, грандиозным, масштабным. Вы наверняка тоже слушали, смотрели форум, да? Какие впечатления? Может быть, тоже какие-то цели перед собой уже успели поставить, задачи? Я осы жолдауды көрген сәтте, елбасымыздың бізге сенгенін көріп, кәдімгідей біздің жүрегімізде қуаныш орнады. Елбасымыз бізге осындай көптеген жаңалықтар енгізіп, мысалы, қоғамдық жұмысқа белсене атсалысқан студенттерге 30% стипендиясына тағы да қосымша қосылады дегенде естігенде тіпті қуандық. 2022 жылға дейін 70 мыңнан астам жатақхана салынады дегенде оның бәрі бізге қуаныш. Және де дәл солай ғана, және де өзінің сөздерімен бізге жалын беріп, әрі қарай жігерлендіріп, рухтарыңызды, еңселеріңізді көтеріп, иә, одан әрі қуаныш сезімі күшейе түсті, және де тек қана алға деген талпыныс пайда болды. Және жетістікке жеткен жастарды, иә, тыңдап көрдіңіздер, көрсеттіңіздер. Біздің мақтанышымыз, сіздердің біздің құрдастарымыз, Мерей қартты мысалы елбасының алдында сөз сөйлеп, жалпы осы әр саланың жастары өзінің бір пікірлерін білдіріп жатты, ұсыныстарын елбасымызға білдіріп жатты. Бұл да бір жеке жастар бір мотивация береді деген ойдамыз. Енді сол жетістікке жеткен жастармен қатар жетістікке жете алмай жүрген жастарды бірге қолпаштап көтеруіміз керек сияқты, қалай ойлайсыздар? Өйткені ондай жастар, жетістікке жеткен жастардың қарағанда жетістікке жетпей жатқан жастардың саны әлде қайда көп екенін жақсы білеміз. Сондықтан да сондай жастарға бүгінгі таңда бір қолдау керек сияқты, материалдық тұрғыдан, моральдық тұрғыдан. Ондай жастар, жалпы ондай жастарға жас отан жастар қанаты қаншалықты көмек істеп жатыр? Жас отан жастар жақсы көмек бере алады ол жағынан. Себебі өзіміз қуаныштымыз осы біз ұйымда барына. Сіздерге не берді осы ұйымға мүшелік ету, мүше болу, өмірлеріңізді қалай өзгертті? Әлде бұл тек қана келгеннен кейін басқандай болдыңыз, келгеннен кейін супер активный болып кеттіңіз. Мінездеріңізге, өміріңізге, жалпы өмірлеріңізге алға қойған мақсаттарыңызды айқындауға бір серпіліс берген сияқты, солай ма? Жақсы, енді белсенді болу үшін денсаулық қажет, әрине. Сол денсаулықты біреу спорт арқылы, біреу дұрыс салауатты өмір салтын ұстанып, дұрыс тамақтану арқылы жүзеге асырады. Сіздерде қалай? Студенттер әдетте дұрыс тамақтанбайды, тамақ жоқ, хот-дог, гамбургер. Иә, өте енді зиянды тағамдарды көптеп қолданады, иә. Спортпен шұғылдануға да кейде уақыттары жетпей жатады, өйткені сабақ көп, қиын. Сіздерде қалай спортпен таңғы жаттығу жасау дегендей? Бізде Шәкәрім университетінде өте спорттық жағынан жақсы дамыған десек те болады. Әр университетте мысалға спорт залдары бар деген секілді, біз сол жерде өзіміз жаттыға аламыз. Өте жақсы. Спортқа орын бар өмірлерінде. Өте жақсы. Қыздар, жалпы студент шақ, өте адам өмірінде ерекше бір орын алатын, ерекше бір кезең деп ойлаймын. Бір армансыз ешқандай ой жоқ, тек қана сабақ, одан қалса басқа дүниелер деген сияқты, иә. Осы әркім әр жерден келіп жатады, танысып жатады, өзгешеліктері бар деген сияқты. Сіздермен бір етене жақын танысып отырсаңыздар, отырсақ, өздеріңіз қай жерден боласыздар? Мен жалпы өзім семейден алыс емес, Прилешный деген ауылда мектеп бітірген, сол жерде тұрған. Дәл қазіргі кезде қала десеңші, қала ма, қаланың қасында? Иә, қаланың қасында. Дәл қазіргі кезде ата әжемнің қолында тұрамын, семей қаласында. Бәрекелді. Мен Талдықорған қаласы, Алакөл ауданы, Қабанбай ауылынан келіптім осы жерге. Осы бірақ серпін бағдарламасымен емес, жалпы грант арқылы. Бәрекелді. Өзіңіз таңдадыңыз ба семейді? Иә, өзім таңдадым.
Шакарым университетін. Бүгін білесіз ғой? Жоқ. Бұрын Шакарым университетін осы мектеп кезінде көріп жүрдім. Өте жақсы университетте, мысалы, естейтін, суреттерін іздейтін, осы жақтағы балалардан естейтін деген секілді, сен Шакарым университетін. Жол алысты болмаса бұлай. Иә, жақсы. Сіз? Мен келі Маңғыстау өлкесінен келдім. Енді батыстан шығыстан, батыстан анау шығысқа келдің ба деп бәрі мазықтайды мені. Енді Ақтау қаласы. Елбасымыз айтып кеткенде Қазақстанның Анталиясы болатын қала дейді. Сол Ақтау қаласынан келдім. Ой, бәрі келді енді. Қазір бірінші курсы студентісіз. Еді қатты сағынатын жарсыз. Иә. Сенде жылап аласыз. Жоқ. Ал сен де бірінші курс? Бірінші курс. Енді ал Ақтау мен батыс пен шығыстың арасы. Басында солай негізі өзге қалалардан келген студенттер енді бірінші курста сағынады, сарғаяды, барғылары келеді. Не зат дейсіздер саққа. Ал кейін енді 2-3 4-ші курста үйреніп, ол сағыныш біраз басыла түседі. Серп бағдарламасы арқылы келдіңіз. Серп бағдарламасы. Өзіңіз семей таңдадыңыз ба? Иә. Семей мені таңдады. Иә. Оның алдында жалпы семейге келіп көріп пе едіңіз? Жоқ, келіп көрмедім. Демек, жатақхана тұрасыздар? Иә, жатақхана. Енді студенттік өмірдің жаңа мен айтып отырмын ғой, бағдарламаның басында өзім жатақхана тұрғандықтан 50% осы бір университет қабырғасында болса, қалған 50% осы қызықтың шы жағы барлығы осы жатақханада деп ойлаймын. Өйткені түрлі қызықтар болады, түрлі кештер болады. Қарны ашып, қуаныштың кештері болады деген сияқты. Әсіресе жалпы ең алғашқы махаббат, жалпы сол сезімдер білдіру, жалпы жатақханада басталады, жалпы ең алғашқы махаббат партада деген сияқты. Енді жатақханада өмір қаншалықты қызықты сіздер үшін? Бізде жатақханада тұрған өте қызықты деп ойлаймын. Студенттік шақ болған соң жатақханада да тұрып көру керек деп ойлаймын. Және де жатақханада... Енді қалан балалар қызығып келетін жер сіздерге? Иә, көбінесе де жатақханада қызық па сендерде? Иә, әрине қызық. Көбінесе балалармен танысамыз сол кезде. Әр қаладан келген балалар болады. Барлығы жақсы жатақханада. Жылы деп те жылы. Барлық жағдай жасалған, иә, білім алып, белсенді болуға, қоғамдық өмірге белсене араласуға барлық жағдай жасалған. Өте жақсы. Енді таныстығымыз қуатты болу үшін қазір мен ән сұрағым келіп отыр. Бізде бүгін өнерлі жастар, белсенді жастар, қуаныш, иә, студиямызды. Бағана Әділ есімді бір сіздердің оқу орындарыңыздан келген қонағымыз. Мүшесі. Иә, белсенді мүшесі. Әдемі әнімен, дауысымен бізді тәнті етті. Енді сіздердің өнерлеріңізді де ортаға салайық. Мен Асылым деген өлеңді айтып берейін сіздерге. Қара көз ең алғашқы сүйген қызым, көктем жазым менің көзім қызым. Армандап жыл мезгілін қалай күтсем, ол да менің өптен күткен аққу құсым. Алтыным менің, кете бардың амалым жоқ қала бердім. Жүрегім кеудеме сыймайды, сол менің жүрегімді қинайды. Алтыным. Екінші шумағыңды айтыңызшы. Жалғастырыңызшы. Есіме түсіре алмай тұрмын. Ой, әттең, әттең. Екінші шумағың барлық әріптесінде Вальфқа шақайды отырмын. Иә, билеттеп едік. Өте тамаша дауысыңыз, ерекше тамаша орындау. Жарайсыздар, осындай жан жақты болу керек, менің ойымша жастар. Ән де айта білу керек, биге де, өнерге де жақын болу керек, білімді де мықтап алу керек, білікті маман болу үшін алдағы уақытта әрине қоғамдық жұмысқа да белсене араласу керек. Біздің студенттеріміздің бойына, бүгінгі қонақтарымыздың бойына барлық қасиетті көрсетуімізде білімге де құштарлық, жалпы өнерге де құштарлық, қоғамдық жұмысқа да құштарлық барлығын көріп отырмыз. Енді әрқашан да қарап отырсақ, мысалы қазақ жастар, мен үнемі айтам, басқа мемлекеттің жастарынан қарағанда бір қадам алды деп. Неге? Өйткені мысалы бір ғана, мысалы Америка, мысалы ағылшын жастарын алды, бір ғана тіл біледі, ағылшын ғана тіл білемесе екі тіл. Біз мысалы сіздер орыс тілін, қазақша, өзіміздің ана тіліміз ағылшын тілін білеміз, түрік тілін білеміз, жан жақтымыз мысалы. Сондықтан да біз шет ел кітаптарын мысалы оқи аламыз өзіміздің ана тіліміздегідей. Бұның барлығы біздің қазақ жастарының жалпы білімге деген құрметі зор екенін, жалпы осы жан жақты екенін көрсетсе керек. Енді сіздерге алғысымыз шексіз, алтын уақыттарыңызды бөліп студиямызға келгендеріңізге барлық жақсылық тілеймін. Бізге халқымыздың көрермен бар екен. Давайте послушаем. Халқымыздың көрерменіміз бар екен. Қайырлы күн, тыңдап отырмыз. Добрый день. Добрый день.
Сәлеметті. Мен де маржамен отырдым, қуанып отырдым. Көп рахмет. Бүгін көрермендерімізге тосын сый жасап, қуаныш әріптесім екеуміз эфирге шығып отырмыз. Байқаған шығарсыздар, қымбат көрермендер. Көп рахмет жылы лебіздеріңізге хабарласып осылай. Сіздерге міне жалынды жастарға көрермендеріміз де өз тілектерін айтып жатыр. Расында да ғажапсыздар. Біздің жастар жалынды, біздің жастар ең ерекше, ең керемет. Тек қана қолдау керек жастар. Қолдау бар. Алдағы уақытта осы сенімді ақтап, биік белестерден көрінесіздер деген үміттеміз. Біздің еліміздің дамуына өз сүбелі үлестеріңізді қосатындарыңыз анық. Осы эфирді пайдалана отырып, көрермендерімізге айтар тілектеріңіз болса, өздеріңіздей өзілдеріңіз қатарлас жастарға айтар тілектеріңіз болса, мархабат. Ең бірінші енді үлкен алғысымызды Шәкәрім университетіне білдіргіміз келеді. Одан кейін осы Жас Отан ұйымына, одан кейін өзіміздің төрағамызға үлкен рахметімізді айтқымыз келеді. Бізді осы тікелей эфирге шақырғандарыңызға сіздерге де рахмет. Енді жастарға айтатын ең бастысы оқыңдар, белсенді болыңдар, жан-жақты болыңдар. Жастар жылында көптеген жетістіктерге жете берсін, деймін жастарға. Есі осы жаңадан келіп жеткен 2019 жастар жылы тек жастарға ғана емес, Қазақстанда өмір сүріп жатқан бүкіл халыққа тек табыс, байлық, бақыт тілеймін отбасыларына. Бәрекелді, бәрекелді. Сіздерге көп рахмет. Сабақтарыңыз тек қана бес оқып, білікті маман атануға біз тілектеспіз.